Ұлтымыздың көнеден келе жатқан әдемі өнері бар. Бұл ұлттық фольклор. Фольклор дегеніміз атадан бабаға мұра болып келе жатқан жан азығы, рухани азық, ән мен күй. Біздің хабарымыздың бүгінгі кейіпкері осы бір рухани дүниенің бәрінде бүгінгі заманауи сүзгіден өткізіп, өзінің өмір салтына айналдырған тамаша жан. Шымкент қаласының тумасымын, осында туып өстім. Әкем термен жақсы айтады, әнді жақсы айтады, әкемнің бауырлары, мамам, анамның бауырлары да сондай. Өз өнерге жақын кісілер. Тілім бұлдырлап, енді шығып келеттіғанда, домбыраны мойнын қысып алады екенде, сабалайды екен. Басында қамажайдың бір талып түсіп қапты деп. Сөйтіп, төртінші сыныпта анам мен балалар саз мектебіне алып барды, әпкемді фортепиано класына берді, мен домбыраға берді. Сонымен 9-шы сыныпта мен аяқтап шықтым, 5 класты. Одан кейін, 9-шы сынып бітіргеннен кейін, ағайымның жаңағы несімен, қалауымен ата-анамды көндіріп, мені саз колледжіне, Шымкент қалалық саз колледжіне күй класына түсірді. Өзім домбырада ән айтқанды жақсы көргендіктен, кішкене колледжде жүріп, дәстүрленшілердің қасына барып, әндерін тыңдайтын, қалай айтады, не қылады, курстасым ғой, екі студентте мен, Еркебұлан мен Ерғали деген. Сонымен қызыға бастап, колледж бітіргеннен кейін күйді емес, дәстүрленді жалғастыруға шешім қабылдадым. Сафура түскен жылы мен Шымкентте ансамбль құрған болатын, сол колледж қабырғасында, жетісаз деген өзіміздің фольклорлық ансамблімізді құрып, Сафура сол ансамбльдің әншісі болып келген бізге. Дауысының краскасы, дауысының өзі, бір ерекше тембрі, басқаша шығатындығы. Сондай дауыс іздедік біраз уақыт. Енді бізге қыз баласын солай, сондай дауыста қыз баласын іздеген болатынбыз. Ол кезде дәстүрлен бөлімі енді ашылған болатын, ол жақта дәстүрлен қыздар жоқ, тек балдар оқыған. Ән айтатын қыздар іздеп жүріп, Сафураны жолығып, тауып, содан бері 10 жылдан бері Сафурамен дос болып, араласып. Мен 2019 жылы Шымкентке келдім, консерваторияны бітіріп. Сол кезде көп жүрге дәстүрлен айтсаң тыңдамайтын. Тыңдайды, үстіртін қарайтын. Мен көп байқайтын. Анау бізде үйреткенде сахнаны таңдамаңдар деп консерваторияда. Бір адам, хотя бы 100 адамның арасынан екі адам тыңдап отырса да, сен сол екі адамға арнап айту керексің. Сол сенің жетістігің деп. Сонымен сол нәрсе тұрады ішінде. Бір 10 адам отырса, соны 5-6 тыңдап отырады, кейде шапалақ ұрып, нетіп, марқайып қаласың кішкене. Ал қазір уже дәстүрленшілер көбейіп жатыр Шымкентте. Жан жақтан келіп жатыр, жастар оқуды бітіріп келіп жатыр. Ән салсаң қоңыр қаздың әніне салып көтерем. Көтеріп көңіліңді ай көкке серме. Мен таусылмайды ау ей, көңілден аз. Біздегі таланттар жаңаға бір ғана бағыт емес, жан жақты бағытты алып жүре алады. Мен соған көзім жетті, өйткені жан жағымдағы достарым, құрбыларым болсын. Гитараны меңгеріп жатады, вокалды меңгеріп жатады, өздері инструменталист болса да, домбырашы, қобызшы болса да, жан жақты композиторлары тіпті бөлек.
тамаша жас ақындарды қаншамасын танимын. Жас композиторлар оқымаған мен бір жаңағы бала келді маған колледжге. Дәстүрлі әнді мүлде оқымаған, бірақ енді ананың дауысын естіп көрсеңіз. Мектеп көрмеген бала. Тума таланттана болады кәдімгі. Құдай жаңағы дарынды берген бойы. Негізі тек қана Шымкент емес, қазақтың кең даласында Қырсайдың астында қанша таланттар жатыр деп ойлаймын. Соған өзім сенемін, өйткені біз өз қазақ халқы бір ерекше халықпыз ғой, басқа ұлттар сияқты емес. Біздің салт дәстүріміздің өзі, жаңағы әдет ғұрыптарымыздың өзі адамды бір өнерге, бір ұлылыққа баулайтын сияқты. Табиғатымызда бар біздің бұл дүние. Алматыда оған ұсыныстары да болды, жақсы-жақсы жұмыстарға, жақсы топтарға, жақсы проектілерге ұсыныстар келіп жатыр. Ну, не істеймін деп ақылдасып жүріп, өзі кейін шешімін қабылдап, елге оралайын, қалама қызмет етейін деп осы жаққа келіп, бүгінде шәкірт тәрбиелеп, қалалық мәдениет басқармасының қарамағында, Түркістан сарай мәдениет үйінде сол мекеменің дәстүрлі әншісі, қалалық концерттерде, облыстық концерттерде бас көтеріп, дәстүрлі әнші болып шығып жүргенбіз. Шымкенттің халқы қонақжай халық. Ол жағын келіп жатқан, мысалы, Алматыда оқыған кейін менде батыстан, шығыстан құрбыларым, достарым көп болды. Олар Шымкентке мүлде келіп көрмеген. Сонда қонақап шақырып, талайын Шымкентте күттік, сол кезде айтады. Біз Шымкент туралы естіген нәрсемен, Шымкент туралы көрген нәрсе екі бөлек екен деп айтады. Өйткені Шымкенттің халқы шынымен қонақжай. Егер сен көшеде простой пример, сумкаңды жоғалтпасаң немесе ақшаң қалмаса, кез келген адамнан тоқтатып өтініш айтсаңыз, сізді өтінішіңізді жерге қалдырмайды. Ол жаңағы үлкен кісі болсын, жас бала болсын, максимум жаңағы жол көрсетіп, жол сұрасаңыз, түсіндіріп, соңына дейін баратын жеріңізге. Ең қарапайым мысал Шымкенттің ыстығы туралы. Ауа райы сияқты адамдар да жылы, жаңағы бауырмал бір-біріне, пысық барлығы. Осы домбыра менің жанында жүргеніне 10 жылдан асты. Алғаш рет 2013 жылы бірінші курсты жақсы бағада тәмамдаған үшін анам мен әкем сыйлаған болатын. Өзі қызға арналып жасалған, мойны жіңішке етіп, жаңағы шанағы кішкентай болса да өзі дауысы қатты шығады. Көп концерттерде, жаңағы конкурстарда мен күлкіге қалған кезінде болған, домбыраң өзің сияқты дауысы қатты шығады екен деп. Өте ең алғашқы инструментім болғандықтан өзіме жақын жаныма. Қанша жаңағы жолдастарым, достарым сұрап, мен сізде талай конкурсқа барып келген. 4 жыл қатарынан жаңағы колледж түлектері госэкзаменге ойнауға осы мен домбырам сұрайтын. Жаңағы жігіттің серігі тұлпар болса, менің серігім осы қара домбырам. Жаныма жақын. Менің жалпы арманым болатын 16 желтоқсанға қатысқан боздақтармен жолығу, тілдесу. Сонда жаңағы менің ата-анамнан үлкендеу кісілер, жаңағы ер адамдар көбірек, 5-6 әйел адам келді. Сонда жаңағы ата-апалармен амындасып, мен қалжағдайларын сұрап, енді ол кісілер менің көзқарасыммен қазіргі заманның батырлары. Өйткені ел басына күн туған кезде өзінің қара басын ойламай, болашақ ұрпақты ойлап, алаңға шыққан жастар болды. Әуелі Алла, одан кейін сол күстердің арқасында біз қазір бейбіт заманда ғұмыр кешіп жатырмыз. Сонда мен сұрақ қойдым, қалай болды сіздер, қандай күй кештіңіздер. Сол кезде айтады, жаңағы біз қолымызда ештеңе болған жоқ, тек жаңағы бар мақсатымыз тәуелсіздікті, жаңағы тәуелсіздікке қол жеткізу болды деп. Қыздарды қорғады, мен қатты риза болған жерім. Сол кезде 2-3 әйел кісілер отырды. Қыздарды ұрып жатқан кезде біз құлап жатқан жерімізден қайта тұрдық дейді. Өйткені көре алмадық дейді. Мен айтып отырып көңілім босап кетеді.
Куромат, ты так зарден, калашлаватхан. Сколько здесь, олем, казарга жигит терге, казарга жал пиередан дарга, сколько слерн жигерем берси, сколько слерн жигеры, орпахтан орпахка берси, нам шулдага, ол шулдага, жанага, айлзатн багалау хасиете. Ондай ұлтшыл адамдардан, намысшыл адамдардан жаман ұрпақ туылады дегенге мен сенбеймін өз басым. Өзіміз біз тәуелсіз мемлекетте туылдық, тәуелсіздіктен кейін. Және де бейбіт заманда ғұмыр кешіп жатырмыз. Қазіргі әрбір жұртқан ауамыз, деміз, тыныш отырып отбасымызбен кешкі ас ішеміз, таңғы ас ішеміз. Мен нәжерінде тұрады сол нәрсе. Ата-апаларымызға, бабаларымызға мың тағзым, өзім дайым дұғама қосып жүрем. Алла разы болсын баршасына. Бейбітшілік заманымыздың қадіріне жете білейік. Аралап талай жердің дәмін таттама. Айталмай, кәк көлімді аяу кеш бір адам. Мамырлап қоңыр ғаздаяу, баяу батымай. Кәк көл, кәк көл, Сафура, сіздің өнерді көрдік, тамашаладық, тәнті болдық, және сізді өнерсіз елестету мүмкін емес. Біздің бағдарламаның әдемі дәстүрі бойынша шығармашылық топ болып, сізге мына домбыраны тарту етеміз. Шығармашылығыңыз алға жүзе берсін, сіздің қолыңыздан домбыра түспесін, және сізді үлкен сахнада көрейік деген әдемі тілекті жеткізіп, тарту етеміз, қабыл алыңыз. Ұнады ма? Әрине. Сізге енді тоқтауға болмайды. Себебі қолыңызда домбыра бар, өзіңіздің өнеріңіз бар, жүрегіңіз қашанда еліңізді сүйіп, өнеріңізді сүйіп, сала берсін деген әдемі тілек айтамыз. Өте қуаныштымын, аман жүріңіздер. Сізге де рахмет. Біздің кезекті кейіпкеріміз Бекзада өнерді болмысымен жақсы көретін жан. Жастық шағын жай бір жалғанмен өткізіп жүрген жоқ. Оның әр күні сахнада. Себебі өз мамандығын жүрегімен сүйетін жастың бірі. Айлы түн айнадайын ашық аспан бақыттың жұлдыздары жамын қаққан секілген өмір түтті бұл дүниеде жарысқан екі жұсқа Есімім Темірбекова Айкерім. Жасым 19-да, Шымкент қаласының тұрғыны боламын. Кішкентайымыздан әке-шешеміз әр қайсымызды өнерге баулады, спортқа баулады. Жалпы өзім кезі жүктілік кезде өте активны еді. Жаңағыдай тынымсыз болды ойладым, бір қандай қыз болып туылады екен деген сияқты. Неге келгеннен кейін өте жылауық болды. Сондай бір жылай беретін, сол кезде айтатын атасы өзінің әнші болатын шығар қызымыз деп.
енді бесікте жатқан кезде бір қызықты сәт, енді телевидение ол кезде музыка ойнап жатады, бесікті қойып қоямыз. Телевизордың алдында сол кезде апасы тербетіп отыратын, сол кезде мына аяғын мен қолы шығып кететін аяғы. Билеп жататын бесікте былай, аяқтары қимылдап, пеленкадан аяқ сыртына шығып жататын. Сол кезде бір ол кезде ойламаппыз енді. Енді қазір бүйтіп өзім кейін ойласам, действительно енді музыкаға деген махаббаты әйгерімнің еңбекқорлығы, сондай өзінің осы музыка әлеміне деген қойған мақсатын көріп, сол кезде бала туған кезінен ақ білмейді екен ғой деген сондай ой болды. Анам мені музыкалық мектепке берді. Музыкалық мектепте мен 5 жыл оқып тамамдадым. Музыкалық мектептен кейін менің мұғалімдерім айтты, әйгерім, сен осы жолда жүруің керексің, сен академиялық вокалистсің деді. Сені музыкалық колледжге түсіруге көмектесеміз деді. Әрине, мұғалімдерім мені көп дайындады, музыкалық колледжге түстім, ол жақта 4 жыл оқыдым, 4 жыл ішінде көп деген жетістіктерге жеттім. Осы Шымкент бойынша өзімнің музыкалық колледжімді танытып, Қазақстан Республикасының тұңғыш президент қорының стипендиатын таңдым. Енді біз ойлаған жоқ, біз өткен біз эстрада саласында едік басында, кейін бір жарты жылдың ішінде мына нотаны игерген кезде, жоғары ноталарды алған кезде, әйгерімде мына классика жанрына ауысып кеттік. Және де сол классика жанрын айта отырып, сол жылы балалар романсиясы болды, сол романсиядан бірінші орын алды. Әрине бізге ата-ана үшін үлкен бір мәртебе болды, мақтаныш болды, қатты қуандым, өйткені өзімде сол әнді айтуды жақсы көрдім, бірақ сахнада өзімді көрсете алмағандықтан баламнан көргеннен кейін мен өте бақытты болдым. Және де сол ары қарай дамыса екен деп дамыту үстінде ізденісте болдық. Өнерге деген махаббатым менікі өте мол деп айталамын. Себебі қазіргі уақытта енді карантин болды ғой, соңғы жылдары карантин болғандықтан көп жерлер жабылып қалды, оқуымыз болмай қалды, үйде қамалып қалдық бір айтқанда. Сол қамалып қалған кезде симай кеттім үйге, не ана жаққа бара алмайсың, не мына жаққа бара алмайсың, үйде дайындалатын инструмент те қалмады, себебі оның барлығы оқуда. Сонымен енді бір жағынан депрессия дейді ғой, кішкене бір сондай көңіл күйге ұшырап қалдым. Өнерсіз бір өзімді бос сезінемін. Және уже екі аптадай карантин өтіп жатыр, мен шыдай алған жоқпын. Үйде өзім дайындықты бастадым. Көршілерім айтады, әйгерім, бізге ұйқы берші дейді ғой. Сонымен енді осыдан ақ көруге болады деп ойлаймын, осыдан ақ түйін шешуге болады, себебі өнерге деген махаббатым үлкен. Мен ЮНЕСКО клубының мүшесімін. ЮНЕСКО клубының мүшесі үлкен масштабты тұрғыда байқау ұйымдастырған болатын. Сол байқауда 2400 қатысушының ішінен 24 қатысушыны финалға іріктеп алдым. Одан кейін бізге айтады, сендер Парижге жолдама алдыңдар дейді. Менің енді көңіл күйім шарықтау шегіне жеткен болар. Одан кейін біз Парижге бардық, дайындалдық. Дайындық үстінде бізге режиссер келіп айтады, әйгерім, сен Димаш ағаңмен бірге өлең айтасың деді. Енді ол кезде Димаш ағамыз деген Қытайдан орын алып келді ол кезде. Енді менің де бір Димаш ағаға деген құрметім өте зор. Арман мақсатыма да жазған болатын, Димаш ағамен бірге өлен айту, ол менің арманым болатын. Және де сол кезде енді анама, әкеме барлығына звондап, мен Димаш ағамен ән айтамын деп, көзімнен жас шығып, одан кейін мамам жылап, барлығы қуанған болатын қатты. Әйгерім Парижге жаңағыдай жол аттанды. Күні бір түні звондады. Сондай бір звондағанда мама деп қатты шыңғырды, мен ойладым бір нәрсе болып қалды ма деп. Бір шыңғырғанда бір жылағандай болды да. Сонымен қатты шошыдым, не болды әйгерім, тыныштық па, бәрі жақсы ма деген кезде, мама сіз сенбейсіз, сіз білесіз ба біз кіммен ән айтатынымызды, білесіз ба дейді. Мен айтамын, айтшы ең тездетіп деймін ғой.
сегізде Димаш пен ән айтамыз деп, как раз Димаш сол бір жыл бұрын жаңа Қытайдан жақсы жандай атақ алып, әлемге танып жатқан кезі. Сол кезде біз де қуанып, біз үшін үлкен мәртебе болды. Әрине, Парижге аттанды, үлкен топпен, оның ішінде жаңа Майра Мұхамедқызы бар, Сүндет Байғожин, жаңағыдай оркестр целый, жаңағыдай Димаш ағасы целый, жаңағыдай үлкен топпен, ұжыммен сол Париж сахнасының осы штаб-квартира ЮНЕСКО-де өнер көрсетті. Ол жерде әрине көптеген зиялылар болды. Үлкен әсерде болды. Енді сол кез біз үшін, енді айта алмаймын енді қандай, біз ойламағанбыз, даже түсімізде де көрмейтін шығармыз ондай жаңағыдай көріністі. Соның барлығын күнде бақылап, ана Инстаграмнан историясына қойып отырады. Бір күн қоймай қалсаң, соның барлығымыз күтіп отырамыз, не болып жатыр. Әйгерім, қойшы историяны, тамақ ішкенімді, жүргенімді, бәрін қойшы, пожалуйста, сахнада репетицияларымды, барлығын қойшы деп сондай бір қызықтап отырдық. Әрине, бұл тек қана Димаш ағасы емес, сонымен қатар өзіміздің Қазақстандағы бүкіл жаңағыдай өнер еңбегі сіңген әртістермен бірге үлкен сахнада айту әрине біз үшін үлкен мәртебе болды. Жалпы барлығы үшін. Шымкент ол менің туған жерім. Шымкентті мен өте қатты жақсы көремін. Тіпті әрбір сұхбаттарда айтамын. Қалай айтсам екен, шетелдер болсын, шет мемлекеттер болсын, қалай екен Қазақстанға келген екен көңіл күйің түсіп кетпей ма дейді. Жоқ, керісінше мен шетелге барған кезде өз қаламды, өз туған жерімді аңсап отырамын. Өз үйім, достарым, бәрібір де өз туған жеріне, адамдарына ешқандай шырайлы мінездеріне ешқандай жер жетпейді екен деп айталамын. Шымкент қаласында енді бүкіл адамдарға жайлы жер деп айталамын. Әрине, мен қазір өзіміздің Шымкент қаласының жастарына қатты көңілім толады. Өте өнерлі жастар көп. Мен ойлаймын, осы тәуелсіздігіміздің арқасында деп ойлаймын, өйткені осы тәуелсіздік кезінде туылған балдар, бейбітшілік заманында туылған жастар болғандықтан, әрине неге өнерлі болмасқа, неге алға ұмтылмасқа, өйткені қанаттарын кең жайып, неге ұшпасқа, неге самғамасқа, иә? Сондықтан біздің Шымкентте, именно оңтүстік өңірінде өнерлі жастарға дамуына жол ашық деп есептеймін. Әрине, оның барлығы осы тәуелсіздігіміздің арқасында. Жастарға келетін болсақ, біздің жастар өте керемет. Білім жағынан болсын, спорт жағынан болсын, өнер жағынан, креатив, прогрессив жағынан болсын, әрдайым бірінші орында тұрады деп айта аламын. Себебі енді біздің жастар супер ғой. Мен өзімнің туған жерім Шымкентім үшін барлығына дайынмын, және де осы өнерімнің арқасында бүкіл елге, бүкіл әлемге осы Шымкент қаласын танытамын деген мақсатым бар, және де сол мақсатқа мен жетемін. Анамнан тула салып ән айттым десем жаңызбайым. Өйткені сол бірінші класымнан мектепте уже ән айта бастадым. Мектеп қабалдырғанда. Тұрмысқа шыққаннан кейін өнерімді тоқтатпай жолдасыммен бірге ән айтып тойларға шығып жүрдік. Ата-енем қарсы болған жоқ, өте керемет кісілер болды. Ата-енемнің өте жақсы кісілер екенін жетіп қалай десем болады, сөзбен жеткізе алмаймын. Өте ондай кісілер өмірде бір-ақ рет келетін кісілер шығар. Енді отбасы болып дүниеге балдар қыздар да келдік. Содан кейін біраз жүріп қалдық деп ойлаймын. Енді ауыл жерде болғаннан кейін ауылға да әнші керек қой деп ойлаймын бір жағынан. Сол ауылда да жүріп қалдық. Содан қазіргі таңда енді сол мынау екінші ұлыммен гитара үйреніп, ұлым қасында жүріп, соны бірге ән айтып.
ойдауға ұсылмай, қабағың сенсіз ашылмай. Өркіңнен әзіз айналдым, айналдым бір тамшы көздің жасындан. Жайымды айтсам жасырмай, жағдайым менің осындай. Жаным ау менің мөлдеткен бір тамшы көздің жасында. Бір тамшы көздің, бір тамшы көздің жасында. Анамның арманы өз кішкентай кезінде есінде теледидар көріп жатып, концерт көріп жатып, Мақпал Жүніс, Роза Рымбаева ән айтып отқан кезде анам айтатын еді, мен де өйстіп сахнаға шықсам ән айтсам ғой деп. Сол ой мен ойыма қабылтасып қалғанда, содан бері осы анамды сахнаға шығарсам деген арман пайда болды. Сол арманға жеткізсем деген иншалла ниет болды. Солай әлі ниет бар. Анамның видеоларын, ән айтқандарын инстаграмға жүктеп, барынша әрекет қылып келеміз. Сол жұлдыздармен бірге өлең айтып, сахнаға шығып, өлең айтқым келеді. Әлі де армандаймын. Жасымның 50-ге таяп қалған болса да, бәрібір өнерімді осы халқыма, еліме көрсетсем деймін. Армансыз адам болмайды ғой. Армандап, Алладан дұға тілектерін тілеп, Алла Тағала шығар енді осыған жеткізіп қалған. Жаннанам асыланам, қиынға жасымаған. Сен барда көктеңіздей тасыбаған. Мейірімін төккен маған, көңілін көктен маған. Мен үшін менің анам аяуланай. Көрмесем сағынамын, өзіңе бағынамын. Ауырма жалынамын, аяуланай. Өмірдің өткеніне, сүрінбей өткеніне, артыңа қарайлайсың алаңдаумен. Ол қызың өскеніме, жан жаға кеткеніме, жолыңа сағынумен қарайлайсың. Мейірімін төккен маған, көңілін көктен маған. Үшін менің ана аяулана. Жетелеп жетегіңе, ойланып ертеңіне, Алладан бақытымды тіледің бе? Қуанып жүремізде, ойнап біз күлемізде. Сен жүрсең арамызда, аяуланай. Қуанып жүремізде, ойнап біз күлемізде. Сен жүрсең арамызда, аяуланай. Мейірімін төкен үшін барлық ана аяулана. Мен үшін барлық ана аяулана.